Урал қаласында қос бірдей спорт бәсекесінің байрағы көтерілді. Тоғызқұмалақтан ерлер арасындағы ел біріншілігіне 8 облыстың мықтылары қатысып, командалы ойын өрнегін көрсетуде. Ал өңіріміздің жас самбошылары Атырау қаласында өтетін Қазақстан чемпионатының жолдамасын сарапқа салуда. Толығырақ тілші тарқатады. Ақжайық өңірі республика бойынша тоғызқұмалақ ойына қарқынды дамыған аймақтар қатарында. Себебі қойшылар алгебрасын жетік меңгерген жастарымыз түрлі деңгейдегі жарыстарда топ жарып жүр. Дүниежүзілік тоғызқұмалақ федерациясының алғашқы құрылтайы да 2008 жылы Орал қаласында өткен болатын. Былтыр Қызылорда қаласында жалауы желбіреген ел чемпионатында батыс қазақстандықтар жеңіске жетіп, сайыстың келесі маусымын өз жерінде өткізу мәртебесіне ие болды. Соңғы жылдары тоғызқұмалағымыз халықаралық деңгейде қанатын кең жайып орнын тауып отыр. 4 әлем чемпионаты өтті, 3 Азия чемпионаты өтті. Осы бастамалардың барлығының басында осы Батыс Қазақстан облысы тұр деп айтсақ қате болмайды. Сол 2008 жылдан бастап дүние жүзін тоғызқұмалақ паш етіп танытта бастады. Тоғызқұмалақтан елдер арасындағы ел чемпионатына биыл 8 облыстың өңкей мықтылары жиналды. Олардың қатарында халықаралық спорт шеберлері де бар. Жарыс ережесі бойынша әрбір команда сапында 5 ойыншы болуы тиіс. Жерлестеріміз былтырғы чемпиондық атақты қорғап қалуға тырысуда. Жаттықтырушылардың сөзіне сүйенсек, құрамада Әсет сынды 2 дүркін Азия біріншілігінің жеңімпазы бар да, аталмыш миссия мүлтіксіз орындаларына сенім мол. Осындай үлкен-үлкен жарыстарға қатысып, тәжірибе жинап, жинаудан Астана қаласында өткен жастар чемпионатында, Азия чемпионатында 2 жолдама алдым. Қазақстан чемпионы болып, бір түр рапид түрінен, блиц түрінен, шапшаң ойын түрінен күміс жүлдегер болып, 2 жолдама Монголия елінің байын өлгенде өтетін Азия чемпионатын жолдама алдым. Сонымен қатар Оралда самбыдан жасөспірім ұлдар мен қыздар арасындағы облыстық чемпионат басталды. Қала және аудандардан келген 130-ға жуық спортшы 12 салмақ дәрежесі бойынша күш сынасуда. Үздіктер ағымдағы жылы Атырау қаласында өтетін ел біріншілігіне жолдама алады. 8 ауданнан келіп, райондардан айта кететін болсақ, Сырым ауданы, Қазталапқа, Жәнібек деген сияқты аудандардан келіп, спортшылар жақсы-жақсы өздерінің өнерлерін көрсетіп жатыр. Батыс Қазақстан облысында самбо күресі жақсы дамыған. Тамырын жайылды байтуға болады енді. Әлемнің төрт дүркін жеңімпазы Байбатыров Ерболат. Көп-көп айта кететін болсақ, көп-көп осындай ағаларымыз бар, солардың арттарынан өсіп келе жатқан мына шәкірттер енді. 48 келі салмақ дәрежесінде күш сынасуға келген Әзімхан Хасан жарыстың алғашқы күні қос қарсыласын тізе бүктірді. Өзінің айтуынша атасы самбо күресінен талай жетістіктерге жетіп, ұзақ жыл бапкерлік қызмет атқарған. Бүгінде Әзімхан да атасы секілді әлемдік додаларға қатысып, жеңіс тұғырынан көрінуді қалайды. Мен осы спортты жас кезімнен атам маған үйреткен, сондықтан мен жақсы көремін. Мен спорт интернатта оқимын, оқып отқаныма 4 жылдың үстінде болып қалды. Отборды 3-4 рет, 2-3 рет өтіп алдым, және де Қазақстанда восьмерка және де восьмеркаларға кіріп жүрмін, чемпионат Қазақстандарға барып жүрмін. Шаһарымызда өтіп жатқан 2 бірдей байрақты бәсекенің жеңімпаздары ертең, яғни 18 сәуір күні белгілі болмақ. Еркебұлан Смайдияров, Айбек Сағынғалиев, Алтынбек Қабделев, Ақжайық телеарнасы.